Мерейлі отбасы ұлттық байқауының қалалық кезеңі өз мәресіне жетті. Отбасылық құндылықтар дәріптейтін конкурсқа биыл шаһардан 18 жанұя қатысуға ниет білдірген. Арнайы комиссия мүшелерінің шешімімен үздік 5 отбасы іріктеліп, жеңімпаздар анықталды. Елбасының үйткісімен қолға алынған тағылымды бастама биыл 5-ші мәрте ұйымдастырылып отыр. Батыстың мәдениетіне еліктеушілігі басым қазіргі қоғамда ұлттық құндылықтарымызды жаңғыртып, отбасы ұғымының мәртебесін арттырудың маңызы зор. Отанды сүю отбасынан басталады деген дәстүрге айналған ұлттық байқаудың көздегені еліміздегі үлгілі жанұяларды дәріптеп қана қоймай, олардың өнегелі өмірін кейінгі жастарға кеңінен насихаттау. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы отбасын нығайту және дәстүрлерді сақтау мемлекетіміздің дамуының кепілі. Сондықтан да біз отбасын мерейін барынша үстем ету беруіміз керек деп айтқан болатын. Осы асыл қасиеттерді келер ұрпақтың бойына дарытып, ұлттық құндылықтарымызды насихаттау мерейлі отбасы байқауының негізі болып табылады. Жылдан жылға ауқымды конкурстың мәртебесі өсіп, қатысуға ниет білдіруші жанұялардың да саны артып келеді. Биыл шаһар бойынша 18 отбасы өтінім берген. Олардың қайғайсысы болса да, мерейлі отбасы деген атқа лайық. Сондықтан комиссия мүшелеріне де жүлдегерлерді анықтау оңайға соқпады. Дегенмен үздік деп танылған 5 жанұя іріктеліп алынды. Солардың ішінде Байдәулетовтер отбасы қалалық кезеңнің 3-ші дәрежелі дипломымен марапатталып, мерейі тасыды. Бұл тәрбие өмір сатысы ғой. Соның бірінші баспалдағында қалай дүзу бастаңыз, келешегінде де солай жақсы болып кетеді деп ойлаймын. Келешек жастарға осы баспалдақты, бірінші баспалдағынан бастап, сол өмірдің жаңағы баспалдақтың шыңына жетуіне тілектеспін. Білім саласында еселі еңбегімен ел алдында сыйлы болған Назаровтар әулеті де марапат төрінен көрініп, 2-ші дәрежелі дипломға ие болды. Сонымен шешуші сәт. Мерейлі отбасы байқауының қалалық кезеңінің жеңімпазы Қызылөзек ауылдық округінен келген Көмекбаевтар отбасы деп танылды. Отасқанына жарты ғасырдан аса уақыт өткен Шахарбек пен Ұлжан Көмекбаевтар 10 бала тәрбиелеп, ұлын ұяға, қызын қияға қондырған үлкен шаңырақ. Қыздары Жанат 75-ші негізгі мектептің директоры. Ол Қазақстан Республикасы. Қазір өзіміз 70-теміз. Осы балдарды тәрбиелеп өсіріп келе жатырмыз. Мына жастарға айтатыным, ешқандай жаңағы мойымай тіршілік істеу керек, жанды қинау керек. Сол себепте бар еңбекпенен келіп отырмыз осы яққа. Еңбегіміз жанып, осындай марапатқа еге болып отырмыз. Сондай ақ байқау барысында Тұрабаевтар жанұясы салауатты отбасы номинациясын иеленсе, Қарауылтөбе ауылдық округінің мақтанышы Досмахановтар әулеті өнегелі отбасы атанды. Әділбек Жаханов, Иса Шәріпов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.